Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы алдыңғы өткен сабақтың жалғасы, яғни санды теңсіздіктер және олардың қасиеттері. Бүгінгі сабақта біз тура санды теңсіздіктердің қасиеттері туралы білеміз және есептерде қолдануды үйренеміз. Санды теңсіздіктердің бірінші қасиеті. Егер А саны Б санынан артық болса, ал Б саны С санынан артық болса, онда А саны С санынан артық болады. Оның жазылуын біз былай жазсақ болады. Егер А үлкен Б-дан, Б үлкен С-дан болса, бұдан біз А үлкен С-дан деген қорытынды шығарамыз. Мысалы, 9 үлкен 4-тен, 4 үлкен 1 деген өрнектер біз 9 үлкен 1 деген қорытынды шығара аламыз. Немесе басқа түрін қарастырсақ, -7 кіші 0-ден, ал 0 кіші 5-тен. Бұдан шығатын қорытынды бізде қос теңсіздік -7 үлкен, -7-ден 5 үлкен. Екінші қасиеті. Егер тура санды теңсіздіктің екі жақ бөлігінде бірдей санға қоссақ, теңсіздік таңбасы өзгертілмей тура теңсіздік шығады. Бұны біз егер А үлкен Б-дан, бұның мәні А плюс С-дан, А плюс С Б-дан үлкен қосылған С кез келген сан болатын болса, яғни мысал түрінде түсіндіретін болсақ, 13 үлкен 7-ден, ал 13 қосылған 5 үлкен 7 қосылған 5-тен, яғни бірдей 5 санын қосқанда да бізде теңсіздік бәрібір үлкен түрінде қалды, яғни 18 үлкен 12-ден деген қорытынды шықты. Немесе әр жағдайын қарастырсақ, 13 үлкен 7-ден болса, ал екі жағына да -5-ті қоссақ, яғни 13 қосылған -5-тің мәні 7 қосылған -5-тің мәнінен үлкен. Яғни жауабы 8 үлкен 2-ден. Яғни қандай бірдей санды қоссақ та мәні өзгермеді. Үшінші қасиеті. Егер тура теңсіздіктің екі жақ бөлігі де бірдей оң санға көбейтілсе немесе бөлінсе, теңсіздік таңбасы өзгертілмей тура теңсіздік шығады. Яғни жазылуы, егер А үлкен Б-дан, С үлкен 0-ден болса, онда А көбейтілген С-ның өрнегінің мәні Б көбейтілген С-ның мәнінен үлкен. Немесе А бөлінген С үлкен Б бөлінген С-дан. Мысалдарына қарастырсақ, 8 үлкен 5,6-дан және 8 көбейтілген 3-тің мәні 5,6 көбейтілген 3-тің мәнінен үлкен. Яғни 24 үлкен бізде 5,6-ны 3-ке көбейтсек, бізде шығады 16,8. Келесі 15,5 кіші 20-дан және 15,5-ті 5-ке бөлген мәніміз бізде 20 бөлінген 5-тің мәнінен кіші, яғни 3,1 кіші 4-тен. Яғни қандай санға көбейтсек те, бөлсек те теңсіздіктің таңбасы өзгертілмейді. Үшінші қасиеттің әр жағдайын қарастырсақ, егер тура теңсіздіктің екі жақ бөлігі де бірдей теріс санға көбейтілсе немесе бөлінсе және теңсіздік таңбасы қарама-қарсыға өзгертілсе, тура теңсіздік шығады. Яғни жазылуы, егер А үлкен Б-дан, бірақ С кіші 0-ден болса, онда А көбейтілген С-ның мәні Б көбейтілген С-ның мәнінен кіші. Яғни А бөлінген С кіші Б бөлінген С-дан деген қорытындыға келеміз. Мысалдарын қарастырсақ, 3,6-ның мәні 1,8-ден үлкен. Және екі жақ бөлігінде біз -2-ге көбейтсек, яғни 3,6-ны -2-ге көбейтілген жағдайда, ал 1,8-ді -2-ге көбейткен жағдайда бізде теңсіздіктің белгісі оң жаққа өзгертіледі, яғни -7,2-ден -3,6 үлкен. Келесі 3,6 1,8-ден үлкен деген есеп берілсе, оның екі жағында -3-ке бөлсек, онда теңсіздіктің таңбасы өзгертіліп, бізде -1,2
кіші минус 0,6-дан деген қорытынды шығады. Төртінші қасиеті. Егер теңсіздік таңбалары бірдей екі тура теңсіздіктің сол жақ және оң жақ бөліктерін мүшелеп қосса, онда теңсіздік таңбасы қосылғыш теңсіздіктердің таңбаларындай тура теңсіздік шығады. Жазылуы А үлкен Б-дан, С үлкен Д-дан. Бұдан шығатын қорытынды А плюс С-ның өрнегінің мәні Б қосылған Д өрнегінің мәнінен үлкен. Мысалдарын қарастырсақ, 4,8 кіші 5,7-ден, ал 0,9 кіші 1,3-ден. Енді осы екі өрнекті қосатын болсақ, 5,7 кіші 7-ден деген мән шығады. Яғни біз санды теңсіздіктерді қоса да аламыз. Немесе 3,3 үлкен x 4,9 үлкен, немесе x 2,2 кіші y-тан, ал y кіші 5,1-ден деген өрнектерді алып, екеуін бір-біріне қосатын болсақ, онда қос теңсіздіктің мәні 5,5 кіші x плюс y-тен және осы x плюс y кіші 10-нан деген мән шығады. Бесінші қасиеті. Егер теңсіздік таңбалары бірдей және сол жақ бөлігі мен оң жақ бөлігі оң сандар болатын тура теңсіздіктер мүшелеп көбейтілсе, онда теңсіздік таңбасы көбейткіш теңсіздіктердің таңбаларындай тура теңсіздік шығады. Жазылуына тоқталсақ, егер А үлкен Б-дан, С үлкен Д-дан деген өрнектер берілсе, бұдан шығатын қорытынды А көбейтілген С үлкен Б көбейтілген Д-дан. Мысалы, 0,3 үлкен 0,1-ден, ал 5 үлкен 2-ден деген мәндерді алып бір-біріне көбейтсек, 1,5 үлкен 0,2-ден деген теңсіздік шығады. Немесе тағы бір бізде келесі 2 үлкен x ол үлкен 3 және 5 кіші y-тан y кіші 7-ден деген өрнекті алып, осы өрнектерді бір-біріне көбейтетін болсақ, 10 кіші x көбейтілген y-тан, ал x көбейтілген y кіші 21-ден деген қорытынды шығады. Бізде келесі соңғы қасиеті, яғни 6-шы қасиеті, егер А кіші Б-дан болса, онда А-дан 1 үлкен Б-дан 1-ден деген 6-шы қасиеті. Бұны біз мысалдарына қарап түсінсек, 11 үлкен 9-дан боласа, онда 11-ден 1 кіші 9-дан 1-ден. Яғни бұл бізде 6-шы қасиеті. Немесе келесі бір жағдайды қарастырсақ, 3 кіші x-тан x кіші 5-тен деген өрнек берілсе, бұдан шығатын қорытынды 5-тен 1 кіші x-тан 1-ден кіші 3-тен 1-ден. Яғни, егерде біз бірге бөлетін болсақ, онда таңбалары ауысады. Енді келесі тапсырмаларды өз бетіңмен орындап, жаңағы сабақты бекіт.